армысыздар бастақ ақпараттық тікелей эфирінде жаңалықтар студиядан өрбек жәлел бүгін сегізінші наурыз халықаралық әйелдер күні бір қолымен бесікті бір қолымен әлемді тербеткен дүниенің тұтқасы іспетті әйел аналарға деген құрметіміз шексіз мереке құтты болсын қадірлі әжелер аналар қыз жалпы бұл күнді біркен ұлттар ұйымы 1975 жылы халықаралық әйелдер күні деп бекіткенімен тарихы одан де жатыр 18 ғасырдың өзінде әйелдер теңдікті талап етіп қозғалыстар ұйымдастырған кей кезеңдерде тек қыз келіншектердің құқығын қорғау ғана емес соғысты тоқтату жөнінде де талаптар қойып отырған сөйтіп өршіл қайсар қауымның арқасында осындай атаулы күн пайда болды қазақ тарихында да елдің жердің жайын ойлаған ел басқарған аналарымыз болды қазірде билік басында жүрген қыз келіншектеріміз аз емес қазақстан үкіметінің 4,5% әйелдер екен президент әкімшілігінде 7,3%, ал 5,9% әкім агенттіктердің жетекшілігімен президент жандағы өзге де органдардағы әйелдердің үлесі 20%. сенатта 9, мәжілісте 28 әйел депутат бар процентке шаққанда сенаттағы үлесі 188 мәжілісте 27. ал вице министрлердің 149 бүтін оннан тоғыз проценті ал әкім орынбасарларының тоғыз бүтін оннан төрт проценті қыз келіншектер Ел ордада ғасырға таяу ғымыр кешіп тағдырдың талайын басынан өткерген әжей тұрат өмірінің денін ұрпақ тәрбиесіне арнапты бақира ғызы бүгінгі әйелдер күнінде 95 жасқа толып отыр мәуелі бәйтеректей жайқалған әзейз ана мерейлі мерекесін немере шөберелерінің ортасында қарсалды. алды мерей Мұратқан ғызы сөз алады сіздің туған күніңізге қарай жүректен шыққан бір екі ауыз көкем жазып еді ғой сол сізге өлің жазып келді марынап туған күніңізге қарай соны сізге оқып берейін анашым сен бақыттысың бақыттысың ешқашан сарқылмасын қуат күшің тағдырдың арқаладың тауқыметін түн ұйқыңды төрт бөліп біздер үшін бақира нысанбайқызы дәл бүгін 95 беске толды көктем мерекесімен тұспа тұс келген мерей тойда ұрпағы әзиз ананың жанынан табылды кейуана өмірге өкпем жоқ дейді Ол қызынан қырық бір немере отыз тоғыз шөбере он шөпшек көріп отыр батыр ана ұрпағының бойына асыл қасиетін дарытып игілік нәрін сепкен олардың білімді білікті қайда жүрсе де қатарының алды болғанын ойлады сол үміт ақталып қазір бәрі де елдің дамуына өзінше үлес қосып келеді ағамыз бауыржан ауыл шаруашылық ғылымдарының докторы інім сейітхан техникалық ғылымдарының докторы мен өзім заң ғылымдарының докторымын бір жанұяда сөйтіп үш доктор қорғағанбыз енді қазір үшеуіміз де академикпіз бауыржан академик академия жаңа национальный сейтханда менде вот сөйтіп ары қарай ұрпақтарымызды да өсіріп өндіріп жатқан кезіміз бақира нысанбайқызы соғыс ардагері мелдебек қойбақұлының жесірі отағасынан ерте айырылып он баланы жалғыз жеткізді бір тәуірі ұрпағының ішінде әке жолын қуғандар бар тіпті немере шөберелері де атасындай болсам дейді осы әулетте тұрғаныма осы әулеттің мүшесі болғаныма өте қатты қуаныштымын өзіме сондай жауапкершілік осы атамыз апамыз жарас жалғастырып келе жатқан осындай еліне деген қызметті жалғастырғым келеді болашақта өзімнің елге қызмет етіп елімді қорғағым келеді бақира нысанбайқызының үлкен әулеті елге мерейлі отбасы байқауының жеңімпазы ретінде де таныс бақ қонған шаңырақта ұлын ұяға қызын қияға қондырған ананың басты тілеуі осы ұрпағының амандығы айнанайын менің тілегім жастары ұзақ болып жарқырап жүрсін жақсылық көрсетсін бақира әжей ұзақ жылдар балабақшада тәрбиеші болған саналы ғомырын өз ұрпағы ғана емес өзгенің де тәрбиесіне арнады сөйткен ғазиз ананың аялы алақаның сезінгендер қазір қазақтың өркендеуіне ықпал етіп жүр Мерем мұратханқызы диас қобланбаев хабар жиырма төрт көктем мереке айы әйелдер күнінен басталатын іс шаралар наурыз мейрамына ұласады осы тұста ақтөбелік әжелер ансамблі ән күймен жұрттың көңіл хошын табады сударушки жұмының репертуарында бұйылда көпшіліктің көңілінен шығары дүниелер көп қобды аудандық мәдениет үйі жанындағы ансамбль ел ішіне шығып ауылдарда аралап концерт қоюды көздеп отыр түрлі ұлт өкілдерінен құралған ансамбльдің қызу тірлігін тілшілеріміз көріп қайтты мы вот, выступили на концерт на 1 марта алпыс жастан асқан наталья везгеим әжелер ансамблін зор ықыласпен басқарып келеді себебі бала күнінен өнерлі отбасында тәрбие алған ол зейнеткерлікке шыққанда да қоғамнан қол үзбей сүйікті ісімен айналысқанды армандаған еді қазір өзі жетекшілік ететін ұжымның кезекті дайындығын пысықтап жүр сахнада шырқалатын әндерді айтпағанның өзінде ансамбль мүшелерінің киіміне дейін жіті көңіл бөледі просто люди ходят сюда с радостью бұл жас үлкейген әжелеріміз үшін ең тартымды орта болады олар ән шырқаудан өзге ұмыт бола бастаған ескі өлеңдерді де қайта жаңғыртқысы келеді репертуарымызда негізінен халғандер болғанымен көбісі құнды яғни мәдениетімізді насиқаттауға үлес қосып келеміз деп айтуға болады оған қоса бір бірмен емін еркін әңгіме айтып көңіл көтеретін бірлігі бекем ұжымға айналдық әжелер ансамблі төрт жыл бұрын құрылған бұған дейін құрамы бірнеше рет өзгеріп қазір сегіз мүшесі бар ең үлкені 73 жаста болса кішісі алпыста ал аудан көлемінде ұйымдастырылатын кез келген маңызды мәдени іс шара бұл ұжымның қатысуынсыз өткен емес тіпті көрші орналасқан аудан жұртшылығы да әжелердің өнеріне тәнті қазір алда келе жатқан ең ауқымды көктем мерекесіне дайындалып жатыр восьмое марта мы не выступаем мерекелік шаралар біздің назарымыздан тыс қалған емес бірақ сегізінші наурызда біз сахнаға шықпаймыз бұл бұрыннан қалыптасқан дәстүр себебі мейрамда бізді құттықтап құрмет көрсетеді әрине мұндай ілтипатқа алғыстан басқа айтарымыз жоқ ал одан кейінгі наурыз мейрамы мамырдағы мерекелерде өнер көрсетеміз хобда аудандық мәдениет үйі жанында негізі екі бірдей әжелер ансамблі бар бірі айқара көз тобы болса екіншісі осы ұжым екеуінің сахнаға қажетті киім кешектерін тігумен сапарларға шығарып отыруды тиісті ұйымдар міндетіне алған әжелердің өнері жастарға да кеңінен насихатталып келеді бұл кісілер сахнаны үйдің тұрмысымен бірге қатар алып жүрген бұл тек қана әже емес олар сол үйдің үлкені сол үйдің ақылшысы бос уақыттарында үйдің шаруасы бала тәрбиесі келіннің тәрбиесі немере тәрбиелеп келе жатқан үлкен адамдар одан кейінгі уақытта міне осылай мәдениет үйіне келеді судоружки ұжымының биыл алға қойған жоспары көп соның ішінде пандемия салдарынан ресейдің көрші аудандарымен үзілген байланысты қайта жаңғырту жоспарға алынған әнуарбек мырзатайұлы болатбек молдағалиев ақтөбе облысы хабар 24. -ді. украинаның харьков қаласында жағдай әлі де қиын asseciated press ақпарат агенттігінің хабарлауынша аймақтағы атыс шабыстан қабат үйлер қираған дәрігерлердің көмегіне жүгінген бейбіт тұрғындар көбейген ақ халаттылар болса ауруханаға түскендердің санынан жаңылғанын айтады ал украинаның ақпарат құралдары 8 адамның қаза болған және әуе шабуылдарының салдарынан шаһарда 21 нысан өртенгенін хабарлайды Мұна сұмдықты көргенде көз жасымды тия алмаймын әйелім кеше ауыр жарақат алып төртінші ауруханаға түсті оған шынының сынығы тиген өлім ауызынан қалды ал украина президенті владимир зеленский осы кезде елін тастап еш қайда кетпейтінін тағы ескертті сонымен қатар гуманитарлық дәліс ашылған мен тараптар арасында жасасқан келісімнің бұзылғанын айтып ресей тараптын айыптады сондай ақ аймақта бейбітшілікті орнату үшін әлі де келіссөздер жүргізуге дайын екен мәлімдеді гуманитарный коридор гуманитарлық дәлі жайында келіскен едік ол болды деп ойлайсыздар ма оның орнына ресейдің танктер мен миналары іске кірісті халыққа дәрі дәрмек пен азық түлік жеткізілетін жолда миналанған. миналанған келіссөздерді жүргізуге әлі де дайынбыз елдің тыныштығы үшін мен қазір киев қаласындамын ешкімнен қорқып тығылып жатқан жоқпын ресей президенті владимир путин халыққа жасаған үндеуінде жауынгерлік іс әрекеттерге мерзімді әскери қызметін атқарып жүрген сарбаздар жіберілмейтінін және резервтегі әскерилер де шақырылмайтынын хабарлады айтуынша діттеген мақсатты тек кәсіби әскери қызметкерлер жүздеге асыратын болады вбоевых действиях не участвуют әскери іс мерзімді әскери қызметін атқарып жүрген сарбаздар қатыспайды резервтегі әскерилер де шақырылмайды алға қойған мақсатты жүзеге асыру үшін кәсіби мамандар тартылады олардың ресей халқы үшін қауіпсіздік пен бейбітшілікті қамтамасыз ететініне кәміл сенімдімін қақтығыстағы сарбаздар мен офицерлердің аналары мен апа қарындастарына сүйіктілеріне айтарым олар қазір елін қорғап әскери операцияға қатысып жатыр уайымдарыңызды түсінемін оларды мақтан тұтуларыңыз керек беларусьтің Брес облысында украина ресей бейбіт келіссөздерінің үшінші раунда аяқталды кездесу үш сағатқа созылды тараптар бейбіт тұрғындарды эвакуациялау бойынша логистиканы талқылап осы мәселе бойынша бірқатар келісімге келді бірақ жалпы келіссөз нәтижесі аяқталды мәскеу киевпен келіссөзді жалғастырып тақауда тағы үстел басына отыруды қалайтын жеткізді бейбіт келіссөздің келесі раунды қай күні өтетіні бүгін жариялануы мүмкін третий раунд переговоров завершился бейбіт келіссөздердің үшінші раунды аяқталды бізде гуманитарлық дәліздердің логистикасына қатысты бір қатар келісімге қол жеткіздік жаңа өзгертулерге сай ресей шабуылынан жапа шеккен тұрғындарға тиімді көмек көрсет алатын болдық ал атысты тоқтату бітім жалпы әскери қақтығыстарды тоқтату сияқты тұстарды қамтитын саяси мәселелерге қатысты келіссөзді жалғастырамыз мы сегодня долго обсуждали. бүгін біз өткен кездесуде келісілген бірақ сол беті жүзеге асырылмаған гуманитарлық дәліздер туралы ұзақ талқыладық себебі украиналық әскерилер белгіленген аудандарда әскери қолбасшылығының бұйрығын орындамады осы кездесуден кейін жасыл дәліздер жұмыс істейді де деп сенеміз мұнда көп құжат пен келдік. бүгін талқыланған кей мәселелер бойынша келісімге келіп қол қоямыз деп үміттенген едік бірақ украина тарапы барлық құжатты сараптауға кетті шынын айту керек бұл кездесуде күткеніміздей нәтиже болмады украина сыртқы істер министрі дмитрий кулеба киев ресей басшысы владимир путин мен президент владимир зеленскийдің тікелей келіссөз өткізуін қалайтынын жеткізді бұл туралы рейтер агенттігі хабарлады кулеба сондай ақ наурыздың оны күні ресей сыртқы істер министрі сергей Лавров лавровпен анталияда дипломатиялық форум шеңберінде кездесетінін растады қос дипломаттың кездесуі жайлы уағдаластыққа түркия басшысы режеп тайып ердоғанның президент владимир путинмен наурыздың алтысы күні телефон арқылы сөйлесуі барысында қол жеткізілген біз украина президенті владимир зеленский мен ресей басшысы владимир путин тікелей келіссөз өткізсе деп айтып келеміз себебі бәріміз соңғы шешімді сол қабылдайтынын білеміз әсіресе қазіргідей жағдайда мұнда жасыратын түгі де жоқ оны барлығы біледі әзірге айтарымыз осы алдағы шығарылымдарда қайта жүздескенше